Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар легімен таныс болыңыздар. Студияда Мөлдір Доспаева, армысыздар. Бүгін Астана халықаралық қаржы орталығының салтанатты түрде тұсауы кесілді. Айтулы шара бас шаһардың 20 жылдығын тойлау аясында ұйымдастырылғалы отыр. Орталықтың ашылуына Алпауыт халықаралық компаниялардың даму институты мен қаржы ұйымдарының басшылары шақырылды. Айта кету керек, қаржы орталығы инвесторлардың қызығушылығын туғызған. Ол тәуелсіз қаржылық сот пен ағылшын құқығы қағидалары бойынша жұмыс істейтін болады. Қазірдің өзінде қаржы орталығына 55 компания тіркелген. Жыл соңына дейін олардың қатары 2 есеге артады деп күтіледі. Елорданың мерейтойы қарсаңында Нұротан партиясы жаңа мүшелдермен толықты. Партия мүшесі атануға әр өңірден жас кәсіпкерлер мен ғалымдар, қоғам қайраткерлері ниет білдірген. Оларға қатаң іріктеуден өтуге тура келді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев партияластарына жұмысты жаңғыртып, партияның кадрлық әлеуетін арттыру мақсатында жаңадан қабылданатын мүшелердің санына емес, сапасына ден қоюды тапсырған болатын. Атауларымыз алып мемлекеттер санасатын, дамыған елдермен терезесістен, егемен, тәуелсіз, қуатты мемлекет құруды армандады. Сол армандар бүгін жүзеге асырылып жатыр. Астанамыз Қазақстан тәуелсіздігінің аясында жеткен жетістіктеріміздің айқын символы. Партия билеттерін алғандардың қатарында отандық программистер көп екенін атап өткен жөн. Бүгінгі күні IT мамандар партияның балаларға арналған тегін 1000 IT сыныптарды ашу жобасына белсенді араласуда. Ал жалпы еліміз бойынша бүгін Нұр Отан партиясына 2000-нан аса адам қабылданды. Нұр Отан партиясына кірудегі мақсатым елбасының рухани жаңғыру бағдарламасына өз үлесімді қосып, және біз қатарлас ақын жазушылардың, жас ақын жазушылардың мүддесін қорғап, ақындарда, жазушыларда саясаттың бір шетінде, бір қырында атсалысып жүрсе деген мақсатпен келіп отырмын. Елорданың 20 жылдығына арналған Астана, жұмбақ, сәулет және тағдыр атты кітаптың авторы Франк Альбо Қазақстанның бас қаласын туған күнімен құттықтады. Оның бұл еңбегі өткен жылдың мамырында жарық көріп, Канадада бестселлер мәртебесіне ие болып үлгерді. Альбоның ойынша Астана рухани келісім, бітімгершілік бастамалар және жасыл энергияның тұрақты дамуының жаһандық орталығы болып әлем бойынша мойындалып отыр. Кітаптың басты мақсаты Қазақстанның жаңа Астанасының қалыптасу тарихын және оның маңыздылығын әлемдік қауымдастыққа кеңінен жеткізу. Автор заманауи архитектуралық шешімдер мен Еуразия көшпенділері мен оның мол мәдени мұрасына бай Астананың ерекшелігіне таңырқаудан шаршамайтындығын айтады. Астана бұл әлемдегі тұрақтылық пен қауіпсіздік орталығы және менің ойымша қаланың жаһандық тағдыры бар. Ал Астананың тағдыры өте жарқын. Қазақ елін елорданың 20 жылдығымен шын жүректен құттықтайым. Астанадағы туристік орталықтардың бірі Экспо кешенінен бөлек қала меймандары жиі баратын орындардың тізімін жасады. Келушілердің басым бөлігі мәдени демалыс орындарына барғанды жөн санайды екен. Мәселен, Астана опера, мемлекеттік опера және балет театры көш басында. Әлемнің ең көрікті, ең үлкен 10 ғибадатханасының қатарына енген Әзірет Сұлтан мешіті де туристер үшін тартымды. Қанша зәулім ғимараттар бой көтерсе де, бәйтерек Астананың нағыз символы болып қала бермек. Себебі мұнда да келушілер қарасы басым. Ұлттық музей ғимараты архитектуралық ауқымы жағынан қазірдің өзінде әлемдегі ең ірі экспозициялардың біріне айналды. Сондықтан болар қызығушылық жоғары. Бейбітшілік пен келісім сарайда сәулетімен көздің жауын алады. Үздік ондыққа Хан шатыр мен Нұр Астана мешіті дегенді. Қоршағалауды қақ жарып ағатын Есіл өзеніне келіп, кемемен серуендеуге де адамдар көп келеді екен. Туристер тәуелсіз елдің тарихы бейнеленген мәңгілік ел қақпасында қызыға тамашалайды. Сондай ақ келі Успен кафедралдық соборына баратындар көп. Астананың 20 жылдық тойын Қазақ елінің әрбір азаматы сезінуі тиіс. Сондықтан әр өңірде түрлі қайырымдылық шаралар мен мерекелік және спорттық жарыстар ұйымдастырылып жатыр. Өскемендегі автокөлік құрастыру зауытының ұжымы жаңа көлік түрлерінің шеруін өткізді. Олар еліміздің мемлекеттік туын алып, қала көшелерін аралады. Ал негізгі мерекелік бағдарламаларды өскемендіктер шілденің 7-сі мен 9-ы күндері тамашалайтын болады. Автошеруді ұйымдастырудағы ең бір себебіміз ол қала тұрғындарының назарын осы
Астана қаласының 20 жылдық мерейтойын мерекелуге аудару. Және де сол 20 жылдық мерекені бірге тойлауға шақыру. Өзгеде жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысында форель, яғни ала балық өсіріле бастады. Жекелеген кәсіпкерлер оны Өскемен су қоймасында шарбақтық тәсілмен өсіруді қолға алған. Бағалы балықтың уылдырығын еліміздің оңтүстік өңірімен Польша мемлекетінен әкеліп, инкубациялық жолмен құртшабақ шығарды. Оны бір ай арнайы бассейндерде өсіріп, салмағы 1 граммға жеткенде Зайсан бұқтырма және Өскемен су қоймасындағы шарбақты тоғандарға жібереді. Әзірше балықты өсірумен облыс бойынша 2 шаруашылық шұғылданып жатыр. Олар жылына 120 мың шабақты өсіреміз деп отыр. Биылғы да жоспарымыз енді барлығын есептеген кезде 200 тоннаға жеткізу. Бұл форель тұқым, форель балығын 200 тоннаға жеткізу. Одан кейін арғы болашақта 5 жылдың көлемінде біз 500 тоннаға шығу жоспарымыз бар. Петропавл қаласында қабырға соғылаған үйде тұрған 5 отбасыға комиссияның шешімі бойынша уақытша пана берілді. Олар мұнда пәтерге кезегі келгенше тұрады. Естеріңізге сала кетейік, маусым айының басында 2 қабатты ескі үйдің іргесі жарылып, сырты опырылып түскен болатын. Бұл мәселе облыс әкімінің қоғамдық қабылдауында да көтерілді. Бүгінде Петропавлда 16 апатты үй бар. Онда 180 шақты отбасы тұрып жатыр. Енді оларға арнайы баспана салынады. Ертіс өңіріндегі Маралды көлі 2 жыл ішінде толыққанды демалыс орнына айналды. Саладағы ілкімді жобалардың арқасында былтырғы маусымда 50 мыңнан астам адам келіп, тынығып қайтқан. Ал биылғы жазда олардың қатары 70 мыңнан асып жығылады деп күтіледі. Демалушыларды көлдің тұзды суы, шипалы батпағы қызықтырады. Бұл көлде емді батпақтың 4 түрі бар. Туристік инфрақұрылымдық дамыту бағытында жоспарлар көп. Мәселен, 150 миллион теңгеге алып аквапарк салынады. Сонымен қатар сауықтыру орындары бой көтеруде. Айта кетейік, болашақта көлдің маңында марал мүйізімен емдейтін орталық ашылады. Ол үшін қазіргі уақытта 54 марал әкелініп, өсіріліп жатыр. Осы Маралды көліне демалу үшін, арнайы батпақты өзімізге жағу үшін, ем алу үшін, емді батпақ дейді енді. Сол бірінші емес, 2 жыл кеп жүрміз. Жақсы, күшті ұнайды. Астанада Еуразия атты орталық Азиядағы ең ауқымды кино байге өтіп жатыр. Әлемге танылған кинофестивальдің биыл 14-ші мәрте ұйымдастырылуы. Байқаудың мақсаты мен талаптары қандай? Көрермен назарына ұсынылған туындылар қалай іріктелді? Жүлде қоры қанша? Толығырақ тілші материалында. Еуразия кинофестивалі әлемдік кинопродюсерлер қауымдастығы мойындаған Орталық Азиядағы ең ірі өнер алаңы. Биыл Елордада Еуропа, Азия, Африка, Америка елдерінің белгілі режиссерлер мен жұлдыздары, киноиндустрия саласындағы сарапшылар және сыншылар бас қосты. Артхаус стилінде түсірілген туындымызды кинофестивальге арнайы алып келіп отырмыз. Оқиға желісіне бір отбасының өмірі арқау болды. Онда адамзаттың адамгершіліктен ада болып бара жатқандығы баяндалады. Мы начали говорить о совместных фильмах. Бұған дейін Еуразия кинофестиваліне қатысқан емеспіз. Осы жобадан кейін бірлескен фильмдер түсіру жайын ойластыра бастадық. Бұл өзара тәжірибе алмасып, мәдени байланысты нығайтуға сеп болар үлкен шара. Кинофестиваль аясында көрермен назарына іріктеуден өткен 12 толық метражды және 35 қысқа метражды картиналар ұсынылады. Елден астам мемлекеттен мыңнан астам фильмдер келіп түсті. Осы кинофестиваль барысында питчинг проектов деген бағдарлама өтті. Бірінші орында біздің қазақстандық Амир Аменов иеленді. Ол бойынша ол жаңағы Нью-Йорк фильм академиясында бір ай тегін оқуға қатысады. Байқаудың жүлде қоры 9 миллион теңге шамасында, көрсетілім 7 шілдеге дейін жалғасады. Кинофестивальдің басты мақсаты отандық кино өндірісті дамыту, ұлттық және мәдени құндылықтарды паш ету, сонымен қатар Еуропа және Азия елдерінің арасындағы кинобизнесті өркендету. Гүлмайра Қуатбайқызы, Мейрамбек Ахмаханов, хабар Астана. Әзірге осы жаңалықтарымызды сондай хабар.кз сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір таңғы хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы басталады. Келесі эфирде жүздескенше.